Ревматизм дәнекер инфекциялық аллергиялық ауруы. Аурудың салдарынан көбінесе жүрек-қан тамыр буындары зақымданады. Ревматизм этиологиясында бета-гемолитикалық стрептококктың А тобының маңызы өте зор. Стрептококктың бойында 20-дан астам антиген, фермен, эндотоксиндердің ішінде ревматизмге соқтыратын әсері бар. Ревматизм патогенезінде аллергия реакциялардың үшінші түріне сай иммундық комплекстердің орны үлкен. Жүрек тінінің жарақаттану себебі стрептококк антигендері мен жүрек клеткаларының антигендерінің жалпылай ұқсас детерминанттарының болуына байланысты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тұжырымы бойынша ревматизм стрептококк антигендеріне жауап ретінде шығатын токсикалық иммундық жүйелі васкулит пен кардит. Ревматизмнің патоморфологиялық сатылары: мукоидтық ісіну, фибриноидтың шығуы, Ашов-Талалаев гранулемаларының пайда болуы, склероз. Яғни жалпы қабынуда болатын процестерге сай келеді. Альтерация, эксудация, пролиферацияларының бітуіне байланысты. Ревматизмнің жіктелуі аурудың фазасына байланысты өршіген және өршімеген болып жіктеледі. Ревматизмнің емі төсек режимі, диета және медикаменттік ем.